Петропавл қаласында шынылы магнезиттік парақтар шығарылады. Бұл құрылысқа қажетті таптырмас материал. Қазақстандағы алғашқы жоба есі 164 түзету мекемесінде жүзеге асқалы отыр. Іскер азамат теміртордың ар жағынан кәсіп ашып, жазасын өтеушілерді жұмыспен қамтиды. Сотталушылар тағы немен айналысады? Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырсын. Евгений Салатко шалыс қадам басып теміртордың ар жағына түсті. Жазасын өтеуші осында қол өнерге үйреніп, ағаштан неше түрлі бұйым жасайды. Енді ермегі де, еңбегі де осы. Аққайын ауданды өсіп туам, ағаштың арасында деген сақты. Сосын ағашпен, өмір бақи ағашпен жұмыс істеп жүрміз. Азмаз ақша табамыз, ақшамен біз ескілер бар, ескілерді төлейміз. Сосын кімнің нелері бар, үйде жағдайы болмаған, үйге жібереді көбісі. Сотталушылардың қолынан шыққан домбыра, астау, кеме, шахмат, ыдыс-аяқтар көздің жауын алады. Қолөнер бұйымдары осындағы дүкенде сатылады. Бұл пираттар аралына аттас тартуға кемесі, оны осындағы шебер бір жармайда жасап шығарған су кемесі айдынға шықпаса да кез келген үйдің сәніне айналары анық. Жазасын өтеушілер тағы да ағаш тілет, жиһаз құрастырады және киім-кешектер тігет. Абақтыда 7 өндіріс орны бар. Енді сотталушылар Қазақстанда алғашқылардың бірі болып шынылы магнезиттік парақтар шығармақ. Бұл өнім Қазақстанда ең алғашы, тек қана осы шет мемлекетте Ресей мен Қытайда шығарылады. Қазіргі таңда керекті құрал жабдықтар мен шикі зат өнімдері кіргізіп жатыр. Жоспары бойынша бұл өндіріске 30-ға жуық сотталғандар жұмысқа орналасуы тиіс. S-164-те 307 мекемесінде 666 сотталушы жазасын өтейді. Бүгінгі таңда олардың 200-дейі жұмыс істеп, тұрақты түрде табыс тауып жүр. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев және Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24.